Тараз қаласында рәміздер мақтанышым атты патриоттық форум өтті. Шара еліміздің мемлекеттік рәміздер күніне орайымды асырылып отыр. Шахардағы Ұлан стадионда әсерлі сахналы көрініс қойылып, патриоттық әндер кеші өтті. Шараның ең әсерлі түсі жиналғандардың жаппай әнұранды орындау болды. Форум соңында өңір дәрігерлері, ұстаздар, полицейлер мен әскери қызметкерлер және спортшылар мен қоғамдық бірлестіктің өкілдері марапатталды. Мен қазақпын, мен қазақстандықпын. Мен тәуелсіздіктің алғашқы таңынан бастап, осы еліміздің қалай өсіп келе жатқанын, әнұранымыздың қалай шырқалып, көк туымыздың қалай желбіреп тұрғанын барлығын көріп келе жатқан бақытты ұрпақтың өкілімін. Ендеше бүкіл әлем таныған, бүгінгі біздің Қазақстанымыздың әнұраны шырқала берсін.